Наурызың құтты болсын. 100-ден астам қам көңіл қария, көрісіп кім келер екен деп баққаны босаға. Балаларының орнын баспаса да, көрісе келген жастарды шын көңілмен қарсы алды. Кішінің ілтипатын көріп көңілі бірленді. Мұратбай Бұрмақовтың 6 жылы осында өтті. Балалары Қарағандыда, бүгін келе алмады. Бүгін туысқаннан ешкім келген жоқ. Мына екінші шешемнің балдары осы мына Гранит деген дачада тұрады. Келгендеріңе рахмет. Байдағымыз желбірей берсін. Батамен көгеретінін білген жас бас болмай ма? Қариялардың көңілін аулап, тілегін арнап, жанына баурап алған жастар кешті көңілді өткізді. Осы кісілердің арқасында біз осындай тәуелсіз елде өмір сүріп жатырмыз. Қарттарымызды қадірлеу, яғни осы мереке қарсаңында оларға барлық жақсылықты тілеп, денсаулық тілеп келіп концерттік, шағын ғана концерттік номер қойып жатқан жайымыз бар. Көрісу Самарқанның көктасын еріткен күн, кішіге ізет танытып, үлкенге құрмет көрсететін күн. Жетімін жылатпаған, үлкеннің көңіліне қаяу түсірмеген халықпыз. Ұрпақтың ұшпаққа шығуы тек осы қарияларымызды ардақтаумен ғана мүмкін болмақ. Айсара Айтман, Сағындық Нарықов, Айна Ақпарат.